Жайдарман шыға жәрдем керек. Алматы облысының белсенді азаматы Шапалақ Жайдарман командасының капитаны Серікбай Орынбасар ауыр сырқатпен арпалысып жатыр. Дәрігерлер оған оң жақ мұрын қуысының қатерлі ісігі деген диагноз қойған. Онкологиялық ауру тез асқынады, сондықтан азаматты аман алып қалу үшін шұғыл ота қажет. Оңтүстік Кореяда жасалатын операция құны 25 миллион теңге. Кешеден бері Орынбасардың дос жақындары мен жетісулық еріктілер тобы арнайы қор ашып қаражат қамына кірісті. Әзірге қажетті соманың тек 5-тен 1 бөлігі жиналған. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дейтін жауаптылар жұртшылықты жақсылыққа себепкер болуға шақырады. Қазір Instagram парақшасы бар, zbor.voka деген. Сол парақша барынша тіркеліңіздер, достарыңызға жаңағы жіберіңіздер, барынша таратыңыздар. Сол парақшада прямой эфирлер болады, жаңағы жұлдыздармен сояқта барлық информациялар. Енді ақшалай болса, ақшалай көмектесіңіздер. Әрбір көмек керек деп ойлаймын. Осы орайда республикалық жайдарман ойындарының жүргізушісі Қазақстан КВН одағының президенті Есен Елеукен де елге үндеу жолдады. Әлеуметтік желіде айтылып жатыр. Қазақстан КВН одағы Алматы облысы филиалының басшысы, Шапалақ командасының капитаны Орынбасар бауырымыздың осындай дертке тап болғандығы. Сондықтан да баршаңыз жайдарман сүйер қауым, жалпы жайдарманға қатысы бар жандар ел болып Орынбасарға қолдау көрсетейік, қаржылай қолдау көрсетейік, осыған баршаңызды шақырамын.